Алматы облысық Бекен Римова атындағы драма театрының әртістері Татарстанға аттанды. Олар халықаралық театр фестиваліне қатысып, Шекспирдің Ромео Джульетта пьесасын сахналайды. 40 жылдан астам тарихы бар жетісулық театрдың ұжымы республика көлеміндегі талай байқауларға қатысқан. Жүлде алған кездерде аз емес, бұдан 15 жыл бұрын Түркияның Анталия қаласына сапарлап, жергілікті жұртшылыққа Шекспирдің Король Лир шығармасын ұсынған еді. Халықаралық фестивальдің орны қашанда биік, сондықтан біз Татарстан жерінде өтетін өнер байқауына тыңғылықты әзірлікпен бара жатырмыз, дейді талдықорғандық өнерпаздар. 30 адаммен бара жатырмыз. Көбінесе жастарды көрсетейік деп. Бір жағынан бұл енді біз үшін үлкен дода, үлкен жарысқа бара жатырмыз.